Қарағанды облысындағы Шахан кентінің тұрғындары қысты тағы көмірмен қарсы алады. Себеп, станция құрылысы 2021 жылдың аяғына дейін шегерілді. Ал бұған мердігер компанияның ауысуы себеп болған. Айта кетейік, 2017 жылы Шахандағы көп қабатты жертөлесінде орналасқан пештің жарылуы салдарынан 9 адам қайтыс болған еді. Мән-жайды өңірдегі меншікті тілшіміз анықтап көрді. Бұл айта-айта Алтайды жамалапа қартайдының кебінгеген Шахан кентінің тұрғындары. Осыдан 3 жыл бұрын қайғылы оқиғадан кейін орталық жылу станциясы салат дегенде қуанбаған жан қалмаған. Алайда сол жылы басталған құрылыстың біттер түрі жоқ. Сондықтан тұрғындар биылғы қысқа да ерте қамдана бастаған. Бір қарағанда бұл кәдімгі үйдің кіреберіс сияқты. 3 бірдей қожайын тұратын. Алайда мына жерде міне тұрғын адамдар тұрады, үйдің квитанциясы да келген. Ал мына бір үйді 3 бөлмелі пәтерді тұрғындар көмір қора қылдырып алыпты. Ең қызығы сол, 3 бөлмеде 3 бірдей қожайынның көмірі тұр. Міне мына бір ақ есіктің артында көмір бар, ана жерде де көмір бар. Енді біз мынаны ашып көрсетуін өтіндік. Расымен де солай, 5 тонна көмір жатыр. Мына жерде пешті тұтататын отыны бар. Алдын жерге күл төгеді. Себебі сақылдаған сары аязда сыртқа шығып көмір тасу, отын жару әсіресе егде тартқан адамдар үшін қиынның қиыны дейді. Сондықтан да осылай қиын жағдайдан шықпасқа амал жоқ дейді. Ал 81 жасқа қараған Роза Каринаның бейнелеп айтқанда тапқырлығында тіпті сөз жоқ. Ол 2 бөлмелі пәтердің біріне қысқы отын суын дайындап қойған. Өтпесе шарам қалмады деп күйінеді кейуана. Мен сырттан барып көмір әкелетін шамам жоқ. Сондықтан 2 бөлмелі пәтерімнің бір бөлмесін отын суға лайықтап алдым. Биыл қысқа ерте қамданбасам болмайды. Мынау отын, мынау көмірім. Өзім арғы жақ бөлмеде жата беремін. Аталған жобаға ел қазынасынан 2 миллиард теңге бөлінген. Алғашқы мердігер барлық талапты орындай алмағандықтан келісімшарт бір жақты бұзылып, қазір жаңа мердігер анықталған. Содан бері құрылыстың тамырына қайтадан қан жүгіре бастапты. Құрылыс мерзімі сол 14 айға созылды. Ол дегеніміз 2021 жылы қараша айына дейін қосылады деген. Сот ол мердігермен жүре береді. Мына мердігермен біз құрылыс жұмыстарын жалғастырып жатырмыз. Бұдан қосымша Шахан кентінің ішінде теплосеттер салынып жатыр, жүргізіп жатыр. Бір 500 метр салынды, жылдың аяғына дейін 1,5 километрге жеткізу керек. Бұдан басқа Шахан кентінде 117 көп қабатты үйлер бар. Оның ішінде 2 этаж, 3 этаж, 4 этаж, 5 этаждық бар. Соның ішінде 21 ғана үй бүгін асудан жылу алады. Қалған үйлер бір 20% квартиралардан электр котелдермен пайдаланады. И қалған 70% үйде пештер жағады. Атап өткен жөн, жылу жүйесі жеке бір жоба болса, кенттің ішінде жылу құбырларын жүргізу жеке екінші жоба болып есептеледі. Ал көп қабатты үйлерді сол орталық жылу магистраліне қосу үшін тұрғындар өздері қаржы төлейді. Әкімнің есебінше бұл сома кемінде 50-60 мың теңге көлемінде болуы мүмкін. Бұл мәселеде ел арасында біраз дау-дамай тудыратын түрі бар, себебі кентте әлеуметтік әлсіз топ санатындағы тұрғындар көп. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24.